Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы және Самал Жантемір. Елімізде праймериз 2020 партия ішіндегі сайлауы жалғасып жатыр. Оған үміткер ретінде 10 мыңнан аса адам тіркелген. Ал партия мүшелері бірнеше кандидатқа дауыс бере алады. Ең бастысы, өз ауданындағы үміткерлерді ғана таңдау қажет. Саяси науқан онлайн үлгіде, яғни арнайы платформада жүріп жатыр. Ал егер дауыс беруші техникалық кедергілерге тап болса, сайлау учаскелеріне бара алады. Елорданың өзінде осындай 39 орын бар. Интернет желісі нашар жұмыс жасайтын аймақтарда дәстүрлі үлгіде таңдауын жасайды. Осы мақсатта еліміз бойынша 82 мың бюллетен дайындалған. Ал сайлаудың жалпы қорытындысы 5-ші және 6-ші қазанда белгілі болады. Елбасы әрқашанды үнемі айтып отырады. Партия, Нұр Отан партиясы, нақты істердің партиясы. Біз жалпы мынандай уәделерді орындалмайтын бере алмаймыз. Халық ертең бізге сенбейді ғой. Сондықтан хайп ұстаған адамдар, ондай да болуы мүмкін, бірақ оның өзінің бір шегі болу керек қой. Солай қой. Сондықтан бір күндік партиялар, біз басқа елдерде қарап жатырмыз, бір күн билікке келу үшін кез келген уәдені береді, ертең оны орындалмай, әрине сайлаушылар ертең наразы болады оған. Билеуші партия ретінде біз ондай нәрселерді айта алмаймыз. Анан шешеміз, жасаймыз, оны айту үшін оған қаражат болу керек, нақты мүмкіндіктер болу керек. Оны орындай білу керек, оны нақты партияға жауап берішікті алып, оны орындау керек. Сондықтан біз үшін ол ең басты маңызды мәселе. Павлодар облысында Нұр Отан партиясының ішкі сайлау шаралары өтті. Бүгін саяси ұйым мүшелері дәстүрлі түрде дауыс берді. Сайлаушылардың саны таңғы уақытта аз болғанмен белсенділік түске қарай байқалды. Таңдау жасағандардың алғашқы легінде облыс басшылығы мен мемлекеттік қызметшілер де бар. Жалпы праймериз облыстың қала аудандарындағы 149 учаскеде ұйымдастырылды. Олардың 122-сі онлайн режимде, ал 27-сі дәстүрлі режимде жұмыс істеді. Шара барысында санитарлық талаптар қатаң сақталды, әлеуметтік қашықтықтың сақталуын партиялық комиссия жіті бақылады. Дауыс беруге 612 үміткер қатысса, ал негізгі науқанда 553 кандидат бақтарын сынады. Өңірде саяси құрылымның 50 мыңға жуық мүшесі бар. Облыс орталығының өзінде 14 мыңнан астам партиялық бар. В целом явка хорошая по Павлодарской области. Павлодар облысы бойынша ішкі сайлауға қатысушылардың белсенділігі жақсы. Сайлау комиссиялары үшін қолайлы жағдай жасалған. Санитарлық шаралардың барлығы қолға алынды. Бетперде режимі сақталып, кіріп шыққан әр адамның дене температурасы тексерілді. Учаскелердің барлығы тесті құралдармен жабдықталған. Алматы облысынан праймеризге 1047 адам қатысып жатыр, соның 24-ті Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісіне. Қалғаны облыстық, аудандық және қалалық мәслихат депутаттығына үміткер. Партия ішілік додаға түсіп жатқандар. Осыған дейін үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіп, 2000-нан аса шара өткізген. Дайындаған бағдарламасын таныстырып, өзара пікір сайысқа да түсіпті. Кешелі бері 89 мыңнан астам партия мүшесінің 55% өз таңдауын жасаған. Олар үшін өңірлерде 315 дауыс беру орындары әзірленді. Сонымен қатар орталық аппараттан 1200-ден аса бюллетен жеткізіп, аумақтық филиалдарға таратылған екен. Бір жаңалығы, сол қатысып атқан адамдардың арасында бізде 36%-дан астамы әйел адамдар. 20%-дан астамы жастар, 35 жасқа дейінгі. Сонымен қатар мүмкіншілігі шектеулі әріптестеріміз, азаматтарымыз да бар. Барлық саладан қатысып атыр. Негізі барлық үміткерлерге бірдей жағдай жасалынған. Келер жылдан бастап Қарағанды облысындағы мәдени сала қызметкерлерінің айлығы 30%-ке өседі. Бұдан бөлек олардың әлеуметтік мәселесін шешу мақсатында жеңілдетілген ипотекалық несие арқылы баспана беру мәселесі де қаралмақ. Алға қойған мақсаттарға қол жеткізу үшін 2021-2023 жылдарға арналған мәдениетті дамытудың жол картасы қабылданбақ. Бұл осы салада кадр тапшылығын жою мақсатында қолға алынған. Себебі соңғы 10 жылда мәдениет саласында жас мамандардың тапшылығы байқалады. Бұдан бөлек қазірдің өзінде облыс бойынша бюджеттің әр тармағынан бөлінген 4 миллиард теңгеге жуық қаражатқа 96 мәдени нысан күрделі жөндеуден өткен. Бұл үрдіс келер жылы да жалғасады.
біздің театрлығымыздан концерттік бірлестіктен бірнеше әртістер Астанаға, Алматыға және басқа қалаларға да кетіп қалған болатын. Соны болдырмау үшін сол үлкен бір күрделі жұмыстар қазір жүргіземіз. Мәдениет саласында қанды жаңарту үшін жаңа мамандарды шақырып, жаңа әртістерді шақыру үшін ол енді мына баспана мәселесі. Енді мына біздің басқармамыз басқа басқармалармен бірге, әкімшілікпен бірге бірігіп кеңесесіп сол мәселелерді шешуге тырысамыз. Біздің басқармаға берілген мерзім ол бір ай. Яғни келесі айдың аяғына дейін біз сол жиналыстың қорытындысын шығаруға тырысамыз. Ақтөбеде тірек қимыл аппараты және сал ауруына шалдыққан адамдарды атқа мінгізіп емдеу ісі қарқын ала түсті. Қаладағы жалғыз спорт клубына келушілердің қатары 200-ге таяп қалған. Мамандардың есебінше тек 1000-нан астам бала ипотерапия курсынан өтуі қажет. Ал жылқының арқасында дертінен айыққан бірнеше жан енді ат спортынан жарысқа дайындалып жатыр. Тілепберген Бөрекешев 15 жасар немересіне ипотерапия курсына келіп жүрген ақтөбеліктердің бірі. Оның денсаулығын түзету үшін аптасына 2 мәрте 40 шақырым жер жүріп, өздері тұратын Шамша ауылынан қалаға жетеді. Кішкентайынан қолдарына алған Алияға 3 жасында аутизм диагнозы қойылған. Содан бері еміздеп бармаған жері қалмапты. Бірақ бүгінде оң өзгерістің байқалатынын айтады. Осында келгелі баламызға әйтеуір жақсы көмек көрсететін шығар деп отырмыз. Жаңағы бала дұрысталып кетсе, содан басқа бізге ештеңе керек емес. Жағдай аздап жақсы болады. Қуанып әйтеуір кіргеннен кейін уже аздап білет атқа мінетінді. Жаман болып жатқан жоқ. Соны үміттенеміз. Иә, жақсы болады деп. Ал атқа мінудің арқасында Илья Рябиков бала күнінен жармасқан ауыр дерттен айығып келеді. Бірінші топ мүгедегі қатарына жатқызылған ол қазір жастайынан таңылған арбасын тастап аяғына тұрған. Бұл 2 жыл ішінде қол жеткізген зор жетістігі. Өмірге құлшын сатқан жігіт бүгінде жаттығуды жиілеткен. Алдағы айлардың бірінде ат спорты бойынша өтетін жарысқа қатыспақ. Это вообще шикарная вещь. Өз аяғымен жүре бастағанда қатты қуандым, нағыз бақытты сезіндім. Өйткені мен бұрын ешқашан тұрмай, дәрішіп, ем қабылдай берем деп ойлаған едім. Қазір бас ауруыда тыйылып, жайым жақсара түсті. Енді алдағы уақытта осында жаттығатын 3 адаммен бірге жарысқа барам. Ипотерапия курсына бүгінде 185 мүгедек жан келіп жүр. Арасында сал ауруына шалдыққан, тірек қимыл жүйесі бұзылған кішкентай балалар да бар. Шектеу шараларынан кейін келушілердің қатары артқан соң мамандардың кейбірі демалыс күндері де жұмыс істеуді қолға алған. Ал үйретілген жылқыларды ат спорты бойынша балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі бөліп отыр. Диагнозына байланысты жаттығу өткіземіз. Баланың денсаулығына жақсы өз көзіммен көріп жүрмін. Бізде даже жүре алмай келген балдардың өзі жаттығу жасайды, үйренеді, сөйлейді. И бойындағы қорқыныштың бәрі кетеді. Өмірге деген құлшынысын оятады, қорқынышын алады, жақсы шынықтырады. Осындай бір нәтижені көргенде өзімізге қуаныш болады. Мемлекеттік қолдаудың арқасында мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған бұл спорт клубы 300 адамға дейін тегін қызмет көрсете алады. Бұдан өзге қалада сал ауруына шалдыққан балалармен жұмыс істейтін бірнеше қоғамдық бірлестік тіркелген. Ал мұндағы ендігі мәселе білікті мамандардың қатарын толықтыру болып тұр. Это новое движение, новая реабилитационная программа. Бұл жұмыс оңалтуға арналған бағдарлама болғандықтан білікті мамандарды қажет етеді. Бізге қазір психолог пен бір дәрігер жетіспей тұр. Әрине, хабарлама берілген соң түйіндемелер көптеп түсуде. Дегенмен комиссияның қарауынан кейін әзірге іріктелген ешкім жоқ. Себебі бұл салаға арнайы білімі бар, тәжірибесі мол маман керек. Бүгінде облыс бойынша 3600-ден астам бала медициналық оңалтуға мұқтаж. Мамандардың айтуынша, олардың жартысына жуығы ипотерапия курсынан өтуі тиіс. Әнуарбек Мырзатайұлы, Айбек Даутов, Ақтөбе, Хабар 24. Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев Америка Құрама Штаттарының президентіне жеделхат жолдады. Елбасы Дональд Трамп пен оның жұбайы Мелания Трамптың коронавирустан тезірек сауығып кетуіне тілектестік білдірді. Бүгінгі таңда біздің елдерімізбен бүкіл халықаралық қоғамдастық күрделі кезеңді бастан өткеруде. Жақын болашақта өзара қолдау мен түсіністік негізінде пандемияны жеңіп, еш кідіріссіз даму жолына қайта оралатынымызға кәміл сенемін. Сізге және отбасыңызға осы науқастан жедел әрі толық жазылып шығуларыңызға тілектестігімді білдіремін. Бұл жағдайды өз басынан өткізген адам ретінде сіздерді дәрігерлердің ақыл кеңесін ұстанып, айтқан орындауға шақырамын делінген жеделхатта.
Вирус жұқтырып алған президент Дональд Трампқа COVID-19-ға қарсы сынақтан өтіп жатқан дәрі берілді. Бұл туралы Рейтерс ақпарат агенттігі хабарлады. Мамандардың айтуынша, ол қандағы вирусты азайтады екен. Бірақ қазір сынақтың соңғы кезеңіндегі дәрінің жұқпал дертке қарсы тиімділігімен қауіпсіздігі әлі дәлелденбеген. Кеше президент Дональд Трамп әйелімен бірге коронавирус жұқтырып алғаны белгілі болды. Вирус алдымен президенттің кеңесшісінен анықталған. Ол Кливлендте өткен пікірсайыс кезінде Трамптың жанында болған. Әлемде апта сайын коронавирусты 2 миллионнан астам адам жұқтырып алып жатыр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы осылай деп мәлімдеді. Ұйым басшысы Тедрос Гебрейесустың айтуынша, кей мемлекеттерде індет күшейіп, адамдардың дертті жаппай жұқтыруы тіркелсе, бір елдер шұғыл шаралар қабылдап, вирустың таралуына тосқауыл қоя білген. Осыған байланысты халықаралық құрылым әлем елдеріне індетпен бірлесіп күресудің маңыздылығын тағы қайталады. Қазір коронавирус пандемиясына қарсы күрестің шешуші кезеңі. Әрбір елдің көшбасшысын дерттің таралуын тоқтатуға бағытталған іс-әрекетті күшейтіп, адамдардың өмірін сақтап қалу үшін барлық шараларды қабылдауға шақырамын. Қазіргі қиын-қыстау кезеңді өтудің ең тиімді жолы бірлесіп әрекет ету деп санаймын. Ал дүниежүзінің кей елдерінде індеттің таралуы күшейгеніне қарамастан шектеу шараларын қатаңдатудан бас тартып отыр. Мысалы, Үндістанда вирусты жұқтырғандар саны 6,5 миллионға жуықтап, дерттен қаза тапқандар 100 мыңнан асқан. Осыған қарамастан билік экономиканы негізге алып, шектеу шараларын жеңілдетуді жалғастыруда. Ресейде індеттің таралуының қайта күшеуіне байланысты жаңа шектеулер енгізу талқыланып жатыр. Дертті жұқтырғандар Мәскеу, Санкт-Петербург қалалары мен Ростов облысында көптеп тіркелуде. Ресей астанасында соңғы бір тәулікте вирусты 2700 адам жұқтырып алған. Билік, егер халық шектеулерді орындамай ауруханаларға түскен адамдардың саны артатын болса, қатаң карантин енгізілу мүмкін деп отыр. Балалардың ұзақ уақыт демалысынан кейін қашықтан оқу мәселесі де қарастырылуда. Эпидемиологиялық жағдай нашарласа, қазанның 19-дан бастап мектептер қайтадан онлайн оқу режиміне көшу ықтимал. Вирустан қорғану үшін арақашықтықты сақтап, бетперде тағып жүрем. Метрода адамдар отырса, тұрып тұруға тырысамын. Қазір індеттің екінші толқыны жүріп жатыр деп ойлаймын. Тек ол көктемдегіде қатты болмаса егеді. Шамам келгенше бетперде тағып жүремін. Ресейде 42 айынан бері коронавируспен ауырғандар саны 2 есе өске. Мәскеуде бұл көрсеткіш 4 есе артты. Қала билігі жағдайдың қиындай түскенін айтады. Мәскеуде күн сайын 80 мың тест өткізіледі. Тексеріс мемлекеттік зертханалармен бірге жекеменшік орталықтарда да жүргізіліп жатыр. Таулы Қарабақта ұрыстар жалғасуда. Армения қорғаныс министрлігінің мәлімдеуінше, қазір жаяу әскер қатысқан қақтығыс аз, тараптар көбіне бір-біріне зеңбірек және дрондармен соққы жасауда. Әзербайжан күштері Таулы Қарабақтың орталығы Степанакерт қаласын зымыранмен атқылаған. Қаза тапқандар туралы ақпар жоқ. Таулы Қарабақ болса, Әзербайжан күштері осы уақытқа дейін 3000 әскерінен айырылғанын хабарлады. Бірақ ресми Баку керісінше армян күштеріне күшті соққы беріп, дұшпанның жүздеген ауыр техникасын талқандағанын айтады. Бірқатар мекенді бақылауға алған Таулы Қарабақта қарулы қақтығыстың жалғасқанына 7-ші күн. Құрбандар санына қатысты нақты ақпарат жоқ. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.